Ал балалар, кәнекей, көңіл күйіміз қандай біздің? А? Қандай көңіл күйіміз? Тамаша, иә? Тамаша. Мен бір жұмбақ айтқым келіпті. Таңмен көзін ашады, әлемге нұрын шашады. Не ол? Не ол? Таң атпай шығады ол. Не деді? Күннің көзі, тамаша, күннің көзі екен. Қараңдаршы міне, мынау не? Күннің көзі. Күннің көзі түсі қандай? А? Қандай түсі? Сары екен. Ол таңертең шығады, бізге не істейді екен? Өзінің нұрын шашады екен. Енді қазір осы күннің сары. Енді осы сары түске листап сендер қысқыштарды қыстырыңдар. Алыңдар, ал, қыстырыңдар, қыстыр. Ал, қыстырыңдар. Давай, давай, сендер. Ал, қыстырамыз, қыстырыңдар. Әдемілеп қыстырамыз. Қыстыр, қыстыр әдемілеп, міне, қай жерде жоқ сол жерде. Ай, ай, ай. Қыстыр мынаны, ал ба, мына жерге. Ал енді қараңдаршы, бізде не шықты? Иә, күннің көзі. Түсі қандай? А? Сап-сары. Бізге не істеп тұр бұл? Күннің көзі бізге нұрын шашып тұр. Иә, күннің көзі нұрын шашқанда күн қандай болады екен? Жылы болады, жылы болады. Біз не істейміз? Күннің көзіне қуанамыз. Қуанамыз ба? Иә, осындай сап-сары болады екен. Енді бүгін оқу іс-әрекетімізде балалар, біз осы күннің көзі не істейміз? Бояймыз. Сурет саламыз. Тақтаға қараймыз. Бұл тақтада балалар бізге дөңгелек тұр, иә? Осы дөңгелекті алып, қазір маған бір бала келеді. Тақтаны аламыз, қаламды. Сосын әдемілеп былай бояйды екенбіз. Қараңдаршы, әдемі шығармай бояймыз. Балалар, мына қаламды мына суға дөңгелек қылып бояйды екенбіз. Әдемілеп бояйды екенбіз. Енді маған Әли келеді, Әли келе ғой. Маған шуақтарын салады. Кел, Әли. Әли, кел. Міне, осылай шуақ саламыз күннің. Қараңдаршы, міне, қараңдаршы, біреу, міне. Осылай қысқа ғана. Отыра ғой. Ханшайым келе, келе ғой ханшайым. Қолғаларын батырамыз да, шуақтарын саламыз. Саламыз шуақтарын. Көрдіңдер ме балалар, қалай бояу керек екенін? Алдияр, көрдің бе? Әдемілеп саламыз, иә? Тамаша. Жақсы, отыра ғой. Ал енді қолқаламды аламыз. Суға көп батырмаймыз балалар. Көп батырмаймыз. Алдымызда мінекей не тұр? Бояу тұр, сол бояумен бояймыз, сары бояумен. Ал, бояу, ала ғой. Міне, суға батырамыз. Бояуға баламыз. Бірінші дөңгелекті бояп аламыз балалар. Дөңгелекті бояп аламыз. Суға батырайық. Сосын бояуға батырамыз. Шығармай бояймыз балалар, әдемілеп бояймыз. Көрдіңдер ме? Күннің көзі бізде әдемі болғандай, көңілді болғандай. Ал кәнекей балалар, өте тамаша, жақсы боядыңдар. Иә, не салдық балалар? Не салдыңдар сендер? А? Иә, күннің көзі екен. Ал кәнекей. Али, болдың ба? Кім болды? Қаламдарымызды қоямыз, қаламды орнына қоямыз. Ал көзі. Ал мынау кім салды бізге? А? Ханшайым салды. Балымыз балалар, ханшайым қалай салды? Әдемі бояды ма? Жақсы шықты ба? А? Қалай шықты? Иә, жақсы шықты. Тамаша, жақсы. Күннің көзі сары. Күннің көзі қандай екен түсі? Сары екен, иә? Енді пішіні қандай? Дөңгелек екен, иә? Не? Шуақтары бізге не істеп тұр күннің көзі? Шашып Шықты, иә, күннің көзі. Тамаша, балалар, бүгін сендер өте жақсы сабаққа қатыстыңдар. Осы күннің көзі сияқты сендер де әрдайым жарқырап жүріңдер. Адамдарға жақсылық сыйлап жүріңдер осы күннің көзі сияқты. Күннің көзі бізге не сыйлайды? Ол бізге не сыйлайды? Өзінің жылуын сыйлайды. Сендер де осы күннің көзі сияқты адамдарға өздерінің жылуларыңды сыйлаңдар.